Қазақстан халқы ассамблеясының сессиясына 4 тәулік қалды. Биыл құрылғанына 17 жыл толатын әргелі ұйымның бұл 19-шы сессиясы. Одақ ыдырағаннан кейін тәуелсіз тұғыр көтерген еліміздің ең бірінші жұмысы жұртшылықтың ынтымағын сақтап қалу болды. Өзге мемлекеттерде тайталастар орын алып жатқанда, біздің қазақ тыныштықта ғұмыр кешіп жатты. Бұл ұлт көшбасшысының көреген саясатының арқасында жүзеге асты. Надежда Нестерова Қазақстан халқы ассамблеясының белді мүшесі. Осы алып ұйым құрылғалы біте қайнасып келеді. 17 жыл Жамбыл облысында еңбек еткен ол биыл ассамблея атынан мәжіліс депутаттығына сайланды. Қызмет өзгергенмен міндет баяғы дейді. Ел тыныштығы мен жайлы өмір сүруі жолында жұмыс істеу. Парламент қабырғасына Қазақстан халқы ассамблеясынан 9 депутат өтсе, 17 мүшесі бар арнайы комитет құрылған. Представители разных национальностей. Қуана-қуана айтар ем, елімізде қандай да бір ұлт пен ұлысқа қатысты туындап жатқан шекедара мәселе жоқ. Ел санасында ұлтқа бөлушілік деген ұғым да жоқ. Біз біртұтас қазақ халқымыз. Қазақтың байтақ даласындағы сан ұлттың баласының татулығына сырттан сұқтанған талайлар тәнті. Қазақстан халқы ассамблеясы сияқты саяси институт ТМД елдерінде жоқ. Қазақстанның ынтымақ моделін өзге мемлекеттер өздеріне үлгі етіп алып, өз елдерінде осы сипаттас ұйым құрмақ енді. Қазақстан халқы ассамблеясын құру елбасының игі идеясы. Бұл бастамасын президент Нұрсұлтан Назарбаев ел тәуелсіздігінің алғашқы тойына жиылған Қазақстан халқының форумында жария етті. Одан бері де 19 жыл уақыт өтті. Ұлтаралық татулық пен елішілік тұрақтылықты сақтау мақсатында құрылған іргелі ұйым бүгінде өз мойнына артылған міндеттің үдесінен шығып келеді. Бүгінде үлкен саяси институт қайналған Қазақстан халқы ассамблеясының кезекті келелі кеңесі нау еңсесі биік бейбітшілік және келісім сарайында өтеді. Қазақстан халқының бірлігі доктринасының өзі талай татымды тірлікке ұйытқы болмақ. Жер-жерден делегат жинап Астанада өткізетін әрбір сессия жай төбе көрсетіп кететін жиын емес. Бір жылдық жұмыстың есебі алда атқарылар істің жоспары түзіледі мұнда. Осы алдымыздағы болатын сессияның бір ерекшелігі, бұл тек қана бірлік татулық демей, осы елбасының жолдауының арқасында соны орындауға бүкіл Қазақстан азаматтарын жұмылдыру мәселесі қойылайын деп тұр. Жақсылыққа жаға жыртысып жетпейді, жарыса жүріп жетеді дейді. Жарысып жүріп жұмыс істеуіміз керек. Міне сонда біздің өміріміз баянды болады. Кез келген ұлттың мәдениеті мен өнерінің тілі мен дәстүрінің дамуына жағдай жасалған. Бәрімізге тек бір үйдің баласындай, бір қолдың саласындай жұмыла жұдырық болып болашаққа беттей бермек керек. Мөлдір Тұрман, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық арнасы.